Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Кеше Қарағанды Шахтинск жолында жол-көлік оқиғасы болды. Апат салдарынан екі адам қаза тауып, екі адам түрлі жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында жастарды еңбекпен қамту мәселелері қарастырылды. Өңірде жұмысшы жастар 5,2% құрайды. Қарағанды облысында 9 елді музыканттары жиналатын Жезки халықаралық фестивалінің басталуына бір күн қалды. Алғашқы рет Ұлытау жерінде 11 кәсіби ұжымның 100-ге тарта қатысушылары өнерлерін көрсетеді. Кеше Қарағанды Шахтинск жолында жол көлік оқиғасы болды. Апат салдарынан екі адам қаза тауып, екі адам түрлі жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Облыстық ішкі істер департаментінің мәліметінше, Volkswagen Golf автокөлігінің 21 жастағы жүргізушісі Қарағандыға бағыт алған жолмен келе жатып, КамАЗ жүк көлігімен соқтығысқан. Жеңіл көліктің иесі оқиға орнында мерт болып, қасында отырған 17 жастағы жолаушы Шахтинск ауруханасында көз жұмды. Ал 21 және 17 жастағы өзге де жолаушылар жарақаттармен ауруханаға жеткізілген. Аталған жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Жамбыл көшесінің бойындағы жаяу жүргіншілерге арналған тротуарға төселген су жаңа асфальт алынып тасталды. Бір ай бұрын ғана жөнделген жолды қайта бұзып жатқан жұмысшылардың әрекеті жергілікті тұрғындардың наразылығын тудыруда. Алайда аталмыш жол бөлігіне жауапты мердігер Ньютон Конструшн компаниясының басшысы тротуарға төселген асфальттың сапасы шыққанын айтады. Себебі жөндеу жұмыстары нөсерлеп құйған жауынның астында жүргізілген. 200 шаршы метр көлеміндегі төсеніштің жоғарғы қабаты аз уақыт өтпей бұзыла бастағаннан кейін бақылаушы органы мамандарымен бірлесе асфальтты толығымен алып тастау шешімі қабылданған. Айтуларынша, қайта жөндеу үшін кететін барлық шығындар мердігер фирманың есебінен атқарылады. Когда укладывали асфальт на тротуаре, попали под дождь. Ливень. Тротуарға асфальт төсеген кезде нөсер жаңбыр жауған еді. Біраз уақыт бақылап, сапасы нашар болып шыққанда көз жеткіздік. Сол себепті де техникалық бақылау мамандарымен бірлесе отырып, асфальт төсенішін жаңадан салу керек деп шештік. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында жастарды еңбекпен қамту мәселелері қарастырылды. Өңірде жұмыссыз жастар 5,2% құрайды. Жылдың алғашқы 90-да жұмыссыздардың 5% жұмыспен қамтылған. Екі қолға бір күрек таппай жүргендер Теміртау, Қаражал, Қарағанды қалалары мен Ұлытау шет аудандарында көбірек тіркелген. Республика бойынша жұмыссыздық 4,1%, ал Қарағанды облысында 5,2% құрайды. Жастарды жұмыспен қамту саласы жолға қойылмаған. Өңірдегі жастардың немен айналысатыны, олардың қандай мәселеге бас ауыртатыны толық зерттелмеген. Бұл мәселе ең өзекті. Жұмыссыз жастардың ең төменгі деңгейі Қарқаралы, Ақтоғай, Абай аудандарында көрініс тапқан. Облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішевтің айтуынша, аймағымызда нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасына 7380 жас азамат жұмылдырылған. Тұрғындарды Даумет мобильді қосымшасына тіркеу бойынша бүгінгі күні қосымша пайдаланушылардың саны 296 мың болды. Өткен аптада 6 мың адам қосылды. Барлық өңірлер белсенді түрде жұмыс істеуде. Аймақ басшысы жастарды жұмыспен қамтудың төмендігіне барлық сала басшыларының жауапты екендігін атап өтті. Бүгінде жастарды жұмыспен қамтуға, интеллектуалды шараларды ұйымдастыруға тамаша мемлекеттік бағдарламалар жеткілікті. Айтуынша, жастар басқармасы баяндаман әдемілеп, бәрі жақсы деп есеп береді. Алайда мәселені зерттеп, ауылдарға барып шара аясында дабыл көтермеген. Оған барлық мекеме басшылары мен әкімдер де, ол істі ұйымдастырушы облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев те кінәлі. Жастардың түрлі секталарға еріп кетуі, демонстрацияға шығу ықтималдығы да осы жұмыссыздықтың әсері дейді аймақ басшысы. Бұл қазіргі әр облыстағы, әр өңірдегі ең негізгі мәселе жастарды жұмыспен қамту. Кеше барлығымыз 6 күні, 23 күнін күттік. Халықпен жұмыс істедік. Көшеге халық шықпасын деп. Оның негізінде осы жатыр. Неліктен біз осындай төмен көрсеткіш бізде?
Облыс әкімнің пікірінше, ауыл шаруашылық өндірістік өнімдер төмендесе арттыруға болады. Ал жастар мәселесі ұшығып кетсе, оны қайта қалыптастыру өте қиын. Қазіргі жастардың жұмыссыз бос жүруі, әртүрлі келеңсіздікке орнуы және игі істерге ұмтылмауы немесе сала басшыларының оларды қолдамауы ертеңгі қылмысқа орындыруы мүмкін. Егер шенеуніктер бұл мәселені шешпесе, Ерлан Жақанұлы онда ол басшылармен тікелей өзі айналысатынды ескертті. Сонымен қатар өзінің орынбасары Жандос Әбішевке бұл мәселені толық анықтауға бір ай уақыт берді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 9 елдің музыканттары жиналатын Жеске халықаралық фестивалінің басталуына бір күн қалды. Алғашқы рет Ұлытау жерінде 11 кәсіби ұжымның 100-ге тарта қатысушысы өнерлерін көрсететін болады. Осыған орай, бүгін Жезқазған шаһарында байқау алды баспасөз отырысы өтті. Шарада фестивальдің мақсаты егжей-тегжейлі түсіндірілді. 300-дің басы қосылған Ұлытау ауданында Жезге халықаралық фестиваліне дайындық қызу жүріп жатыр. Екі күн бойы мереке көркін қыздырат деген шетелдік өнерпаздар да осында. Шотландия, Перу, Мексика, Ресей, Польша, Франция, Түркия, Тәжікстан, Жапония елдерінен келген талантты жандар көрерменді үздік шығармалармен тәнті етуге сендіреді. Біз бұл халықтың әнімен музыкалық топтар, шығармашылық ұжымдарымен жақсы таныспыз. Сондықтан да осы фестивальге қатысуға өте қуаныштымыз. Біз үшін бұл үлкен мәртебе болмақ. Оның үстіне тәжірибе алмасамыз. Жезқазғанда байқаудың мақсатын жіті түсіндіргеннен кейін қатысушылар Ұлытау ауданындағы форумға атпасын тіреді. Мұнда Ресей, Қытай, Өзбекстан елдерімен әріптестік орнатқан 60-тан астам туристік операторлары жиналды. Ұлытаудың киелі жерлерін аралаған туристік агенттіктерінің өкілдері тарихи мәдени орталықтарына да бас сұқты. Арнайы турдың аясында туризм мәселесі де талқыланды. Айта кеткен жөн, Ұлытау аймағында осы саланы дамыту мақсатында жолдар жөнделіп, қонақ үйлерде бой көтеріліп жатыр екен. Қазіргі кезде Ұлытауға келетін адам саны 10-12 мыңға жетеді жылына. Ол өте аз деп санаймыз. Біздің жобамыз бойынша жыл сайынғы туристердің келу 100 мыңға жету керек. Ал шараның екінші күнінде Жезқазған қаласында гала-концертпен бірге экскурсия өткізіледі. Мерекенің көркін эстраданың жарық жұлдыздары қыздыра түспек. Айта кету керек, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында алғашқы Жезге халықаралық фестиваліне бюджеттен 217 миллион теңге ақша бөлініпті. Мейрамгүл Салқынбаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Міндетті медициналық сақтандыру заң жобасында не өзгерді? Бүгін облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасында аталған тақырыпқа қатысты семинар өтті. Міндетті медициналық сақтандыру қорының өкілдері жаңа реформадағы өзгерістер түсіндіру мақсатында ақпараттық жұмыстар жүргізді. Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізуде көптеген сұрақтар туындап отыр. Заңнаманың соңғы түзетулеріне сәйкес медициналық көмек көрсету мерзімдері, сондай-ақ жұмыс берушілерді қоспағанда барлық санаттағы төлеушілер жарналарын төлеу мерзімдері де ауыстырылды. Бұл халық үшін қаншалықты тиімді екені беймәлім. Оның үстіне жұртшылық медициналық сақтандыру туралы әлі де дұрыс түсінік қалыптастырып үлгермеген. Осыған орай ұлттық кәсіпкерлер палатасы өкілдерімен бірлесіп облыс бойына кәсіпкер субъектілеріне аталған тақырыпта түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Ең алдымен халық қанша төлейді, сондай-ақ медициналық қызметке үстеме ақша төлеп жүрмейміз бе деген сұрақтар жиі мазалайды. Жалпы медициналық сақтандыру қазіргі денсаулық сақтау жүйесіндегі кемшіліктерді жойып, саладағы жұмысты жүйелеуге жол ашады. Нәтижесінде медициналық қызмет сапасы артуы тиіс. Әрине, ең бірінші жаңа реформа халыққа кеңінен түсіндірілуі қажет.
Азаматтар медициналық көмекті арнайы қорға жиналған қаражат есебінен ғана ала алады. Ал сақтандыру жарналарын азаматтардың жұмыс беруші мекемелері төлейтін болады. Еңбекке жарамсыз болып, жұмыссыз қалғандарға жарна мемлекеттен бөлінеді. Жаңа реформа кезең-кезеңмен іске асырылады. Алдымен арнайы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры құрылмақ. Ол қорға жұмыс беруші мекеме өз қызметкерлері үшін ай сайын жарна аударатын болады. Азаматты құқықтық келісім шарт бойынша табыс алатын жеке тұлғалардың аударатын жарналары 5%-дан 1%-ға дейін төмендетіледі. Ал жұмыс берушілерден жиналатын жарна көлемі 1,5% деңгейінде 2018-2019 жылдар аралығында жалғасады. Ал қорда сақталған қаражат ауруханалардың материалдық техникалық базасын жетілдіруге және медициналық мекемелерге жаңа жабдықтарды сатып алуға жұмсауды жоспарлап отыр. Ажырқы Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 28 жастағы қарағандылық тұрғын өз әуестігін үлкен бір хоббиге айналдырды. Екатерина Жүніспаева стресқа қарсы суреттерді бояумен шұғылданады. Біздің түсірілім топ жас ананың үйіне барып, жұмысымен танысып қайтқан болатын. Екатерина Жүніспаеваның негізгі мамандығы бағдарламашы, дегенмен әсемдікті әспеттеуге сурет салуға ынтасы жоғары. Осыдан 2 жыл бұрын антистресс бояумен шұғылдана бастаған. Алғашында оңай суреттерден бастаған көрінеді. Кейін бейнелеу өнеріне алаңсыз ден қойды. Суретшінің шағын ұстаханасында бояумен түрлі түсті қарындаштар және стресқа қарсы кітаптардың түр-түрі бар. Впервые я познакомилась с раскрасками антистресс около 2 лет назад. Бояуға деген қызығушылығым 2 жыл бұрын пайда болды. Анам 8-ші наурызға маған бояу сыйлады. Мен де анама антистресс бояу бердім. Барлығы сол кезден басталды. Алғашында балалар бояйтын оңай суреттерден бастадық. Кейін оның қыр-сырын түсінген кезде үлкен бір дүниеге айналды. Қазір онлайн түрде әртүрлі елдерден жиналған тобымыз бар. Ол жерде кез келген тақырыпта марафондар ұйымдастырылып соған қатысамыз. Бір суретке кететін шығын көлемі де аз емес. Кәсіби тұрғыда жасау үшін әр туындыға сапалы материалдан бөлек құрал жабдықтар қажет. Қарағандылық суретші өзінің YouTube каналын ашып та үлгерген. Онда әр салған туындысы жайында тыңдармандарға көрсетіп, білгенін үйретеді. Тіпті әр түрлі конкурстарға қатысып, бірнеше рет ұтқан кездері де болған. Бүгінде Екатерина жұбайымен бір ұл тәрбиелеп отыр. YouTube канал пришла где-то около года назад. Осыдан бір жыл бұрын өз YouTube каналымды аштым. Ол жерге өзімнің бұрынғы туындыларымды салдым. Адамдардың тарапынан қалай салдыңыз, үйретіңізші деген сияқты көп деген сұрақтар түсіп жатты. Сол кезде жай сурет қана емес, видеоға түсіріп көрсету керек деген ой келді. Қазір адамдар жазылып жатыр және жаңа видео қашан болады деп те сұрап жатады. Маған қиындық тудыратын ол уақыт жағы. Отбасым жұмысым болғандықтан көп көңіл бөле бермеймін. Бірақ уақыт табуға жаңа дүниелерімді салуға әрине тырысамын. Екатерина мұнымен тоқтамақ емес, уақыт табылса болғаны сүйікті ісімен шұғылдануға әр қашан дайын. Сонымен қатар педагогикалық қызметпен де айналысып жүр. Суретші достарымен анасына бояудың қыр-сырын үйретіп, ақыл кеңесін береді. Ажырқын Сейсен, Жасұлан Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонынан қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.